мақсаты жоқ, өмірінің мән мағанасын жоғалтып, бір сондай апатия дейді, бір сондай бір кезеңге түседі міне, құлдырау кезеңі. Осындай кезеңде тұрғанда жат ағымға әкеткен адамдар оған өмір, бұл алдамшы өмір, бұнымен бітпейді өмір, нағыз өмір анау жақта. Көріңіз бе, оған арманды сондай әдемілеп, әсерлеп, сондай жеткізгендігі, ол қазір мен өліп кетсем, бірден ертең жаңағы өз құлағыммен естіген бір осындай нені, қазір оған тоқталып айтпай қойын. Ол мынандай дейді, сен отырасың да, қуырдақ қуырыл десең, құс өзі сойылып, қуырдақ өзі қуырылады екен табада. Көріңіз бе, сондай фантастикалық осындай тілмен айтып оған сондай арман сыйлаған, ол мына өмірде ешқандай мән мағына жоқ өмірінің бір соңғы кезеңіне жеткізді ғой. Болды, оған ештеңе, не жанашыры, аяушылық мейірімді жоқ ода, немесе қимастық сезімді жоқ, бәрі бітті. Бір өз-өзіне қол жұмсаған жаңағы, не дейді, суицидтар сияқты ғой, бірақ бұнда өзің ғана емес, қасындағылар аяушылық мейірімді жоқ. Қасындағы басқа адамдарды да бірге әкетеді, оның негізгі санасында тұрған нәрсе не? Жақсы өмірге өзі кету тезірек. Сол жақта бір тамаша өмірді бастау. Болды, өмірдің онда мақсат жоқ ешқандай. Соңғы уже өмірдің аяқталған кезеңі, ешқандай мақсат, өмірді, мына өмірді ұстап тұратын ешбір нәрсе жоқ. Не адами қасиеттерде, не аяушылық мейірімі жоқ, не мейірімділік жоқ, не бір жанашырлық сезімі жоқ, не бір қимастық сезімі жоқ, жаңағы ағайын тосын, не, бір жақындарын алсаңыздарды. Ешқандайды, не өзімде мақсаты жоқ. Мен бір мынандай бір жетістікке жетсем, мынандай бір жақсы іс-әрекет қылсам деген сияқты, ешбір оны алға сүйрейтін не мақсаты да жоқ. Ол оны әлдеқайда жоғалтып та алған.